Қазақстандық медиа кеңістікте жалған ақпарат пен дақпыр терек көбейіп барады. Мұның үстіне әлеуметтік желідегі контенттердің пайдасы мен зиянын жіктеу қиын. Желі жағымсыз кейіпкерлер мен келемеждің ордасына айналудың алдында тұр. Ал бұл қоғамға қалай әсер етеді? 100-ден аса сарапшының басын қосқан Астана медиа ойық алаңында сарапшылар дәл осы сұраққа жауап іздеді. Жиынға қатысушылар заманауи технологияның масс-медиаға әсерін де талқылады. Отандық һәм халықаралық сарапшылардың басын қосқан ақпарат алаңына еліміздің әр өңірінен тілшілер мен баспасөз хатшылар жиналды. Шараға әлеуметтік желінің белсенді қолданушылары да келді. Медиа мамандардың мақсаты бір – отандық контентті жан-жақты талқылап, көкейтесті мәселелерді ортаға салу. Азаматтық журналистика мен мына мемлекеттік бақ өкілдерімен бірге жақсы бір платформа ұсынуды жөн көрдік. Өйткені бұл мүмкіндіктер алаңы, идеялар алаңы осы үш күн бойынша көптеген пікірталастар, жалпы пікір алмасулар болады. Бірінші рет біз газетті қосып отырмыз бұған. Жалпы медианың барлық салаларын қамтуға тырыстық. Соңғы жылдары елде интернет пайдаланушылардың саны артып, түрлі бағыттағы медиа контенттер көбейді. Тиісінше бұл қазақстандықтардың төл туындыға деген шөлін қандырды. Бірқатар танылмай жүрген таланттардың да тынысы ашылды. Одан бөлек интернет кез келген саланы серпілтуге үлкен қызмет атқарып келеді. Алайда осы медиа кеңістіктің жағымсыз тұстары да жеткілікті. Соның бірі ақпарат ағымында тез тарайтын жалған жала мен дәйексіз дерек. Мемлекет немесе мүдделі органдар осы жалған ақпарат таратпау үшін немесе о жалған ақпаратты тосқауыл немесе дерге шығару үшін тиісті уақытлы ақпарат беру тиіс. Ол біріншіден. Екіншіден тұтынушылар, яғни аудитория кез келген ақпаратты тексеру тиіс. Яғни факт-чекинг процесін өткізу қажет. Яғни тек қана бір дерек көзден емес, тиісті ашық дерек көзден осы ақпаратты қадағалап, оны тексеріп, одан кейін іске асырамыз. Алайда жалған ақпараттың жолын жабамыз деп, ақиқатты да ауыздықтауға болмайды. Медиа мамандар мұны да жақсы біледі. Сол үшін мемлекеттік органдардың жұмысын жеделдету мәселесін көтерді. Яғни, жалған ақпарат шыққан бойда оны жоққа шығару керек. Одан бөлек, контенттің сапасын арттыру мәселесі де көтерілді. Сарапшылардың пікірінше, танымдық бағыттағы контентке басымдық беру керек. Бекзат Аманов, Рыстанбек Оспанов, Хабар 24.